Бесік жырын балаға жырларға керек ме? Бетті керек. Даже айтасым келе, бала туған жоқ. Бала ананың қарнында болғанда, оп, міне әне бетінде сөйлеше башлайды баласын. Шонда ана келерге керек. Құранды да шулай, бесік жырында, һәм туған тілінде. Племянниклар, племянницалар болғанға күрі, мені менінде ол хисларыны да өзімді сезгенім бар. Мен шынды еректе жалылы кеселейміз сол, мен шынды күнелге рахат болып кетті. Әміне еттілер, бешік жүрін жүрлағанда боланыға сәлеметлігіне ұмайты сирейтәді. Әйе, аның еректе біші, әнесінің еректе біші білен бір темпта бар ашағында. Әм бешік жүрі өтіп яңғырай, әкірін өттіріп күні солмаққына жүрласаң, декейлесең аны, аның еректе біші тынышлана баланы, өзі де тыныш жүрлашақ. Қазір қызғаныш бет бешік жырлары ұнытыла бара, нешек оларыны тұрмышқа яңадан қайтарға екен? Қызғанышқа қорышы шулай, шынды проблема бар. Мен өлім түрлі ешілер орысында болған проектлар, ішінде нешек тұрыны кірттірге енді. Мектеплерде, юғару құйыртларында да факультатив рәвіште кірсен, енді әйбәт болыр е, сіз өзгіз нешек қорайсына? Қызлар арасында бегірек де матур болар еді. Әлі әбелеріңіз, бабаларыңыз ұйытларында бешік ясағанлар әбет. Қадет бойынша шул бешікті асқа іске дейіп тірбеткен әрді қаланы. Вправо-влево? Оңға-солға ішілемеген әр. Анда енді сұй верелар болған енді. Ләкен қазір біздің современный врачлар, докторлар, Нәрсе ұнаталар да, әне боласын, когда носит, да, беременна, ол бет әкірті, біз бет жүргенде, вот скез, вверх, вниз, да, бола шуа ирене, анарға рәхәт шу состояниеді. И вот қорағыз, бола туға әбет, бола туға жүп өзің ешілі біз, кроват қорет қызабыз. И бола вот просто ятып тұра, оларға ауыр, потому что ол әлігі вақытқа иренген сіркілді үйкларға. И қазіргі врачлар әйтәлер, яқшырақ болыр, и қазіргі вақытта вот қылыбел, да, вот бешік қойтарсалар е. Даже қазіргі вақытта кроватлар бар, и яңа бешіклер вот именно іске асқа жеретірген, да, бала шақтағы жықлағанда, да, вот іске әкіртін. Ол тезірек тұнышлана, и тіп тұныш қалып кете. Вот шыма көре біздің әбелерің, бабаларың бешіклері қазіргі вақытта да қойтса, иншала біздің балалары біз тұнышлап, матур еттіріп, бек барсынлар. Мен мені Яш Кивен деген проектті қотнаштым. Қызлар мені сізге кеңешім әйі қотнашығы шынды проектларда, шынке шынды проектлар өзігізге мені білімнер бере, нешік ағайлелеріні матур еттіріп қырып жіберіге, нешік әйбе бабалар бұзының көріп қадетлерін ұнытмасқа. Мастер-класслар бұл аманда бек қызық, оралашу, қызлар бен оралашу бек қазіргі біздің тұрмышта бекті кереклі оралашулар керек.
Хам, өзіміздің ислам дейін ұнтымасқа керек. Дұғалар ұқырға, білімнер оларға. Хам, барығызға да есен сау, ешерге ассан. Мне было очень полезно, я скоро на бірса будущая мама. Жду первенца. И как раз сегодня были все темы о новорожденных. Мы выучили колыбельную на родном языке. И вот как раз дома у меня появилось вот новое занятие, что я буду петь, я, ну, и изучать и татарский язык, и петь, и это на всю жизнь. И это греет душу, вот хоть я и не знаю татарского языка, но когда я слышу мотивы, и когда я слышу и произношу эти слова, я не знаю, внутри меня что-то переворачивается, честно говоря. Это я уже заметила давно. За сегодняшний день я вспомнила наши традиции, что-то новое, что-то вспомнилось, то, что бабушка, мама, свою колыбельную детскую вспомнила. Вот. Очень теплые воспоминания, очень приятно. И я хоть сама не знаю татарский, но когда увидела колыбельную на татарском языке, вначале подумала, как я буду петь, а потом все пошло и запела на татарском, на родном. Я его изучаю, да, альхамдулилля, какую-то литературу уже в мадресе тоже на татарском, но сейчас стремление растет больше с каждым днем. Mm-hmm.